Ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Жеңістер мен жетістіктерге толы 30 жыл. Елдің көркеюі оның тұлғаларына тікелей байланысты. Қазақстан телерадио корпорациясы тәуелсіз Қазақстанның дамуына орасан зор үлес қосқан жандар арасында 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесіне байқау жариялайды. Бұл есімдер арқылы ұлттың рухани келбетін өлшеуге болады. Сонымен мәдениет саласының үздіктері кімдер? 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесінің мәдениет номинациясына үміткерлер. Димаш Құдайберген, ән өнерінде әлемдік деңгейде құбылыс болып танылған артист, композитор, мультиинструменталист. Қытайда өткен I'm Singer музыкалық шоуы арқылы әлемге танылған Димаш Құдайберген қазақ мәдениетін жаһандық деңгейде паш еткен талант. Жеңімпаздар сіздің дауысыңыз арқылы шешіледі. Қазақстан.тв сайтына кіріп, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ерен еңбек сіңірген есімдерді бірге анықтайық.